Президенттікке кандидат Қасым Жомарт Тоқаевтың 227 қоғамдық қабылдау бөлмесі ашылды. Онда сайлаушылардың ұсыныстары мен тілектері қабылданады. Алғашқы күні қазақстандықтардың 100-ден астам өтініші келіп түсті. Кандидаттың 4000 сенімді өкілі 21 қазан мен 18 қараша аралығында қабылдау жүргізіп, сайлаушылардың ұсыныстары мен тілектерін жинайды. Азаматтарды қабылдау жұмыс күндері сағат 9-дан 18:00-ге дейін жүргізіледі. Бізге қоғамдық қабылдау бөлмесіне тұрғындар күнделікті келеді, әлеуметтік, тұрмыстық және тағы да басқа мәселелермен жеке қабылдаулар күнделікті өткізудеміз. Біз қолымыздан келгенше көмектесіп, әр бағыт бойынша арнайы консультация жүргіземіз.